Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид Сурды, отырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жер шары ертеме кешпе ядролық қарудан арылатынына сенімдімін. Бүгін елбасы жаңа үндеу жасады. 1-желтоқсан, тұңғыш президент күні, қарсаңында Талдықорғанда салтанатты жиын өтті. Екісенбі қалды, облыстық көпсалалы клиникалық орталығында қайырымдық акциясы. Онкологтар мен маммологтар ерекше күтімді қажет ететін жандарды тексереді. Жер шары ертеме кешпе ядролық қарудан арылатынына сенімдімін. Бүгін елбасы халықаралық қауіпсіздік және жаһандық ядролық диалогты қайта бастау мәселелері бойынша халықаралық онлайн конференциясында осылай деді. Ол барлық қатысушыларға алғысын білдірді. Еске салсақ, ядролық қауіпсіздікті қолдайтын және ядролық қарудан азат әлемнің жаһандық көшбасшылар альянсын құру идеясы Нұрсұлтан Назарбаев 2019 жылы қарашада Астана клубының 5-ші отырысында жариялаған. Бүгінгі шараның басты мақсатта осы бастаманы ілгерілету. Жалпы биыл әлем трагедиялық датаны атап өтті. Осыдан 75 жыл бұрын ядролық қару бірінші рет жарылған. Содан бері адамдардың бірнеше буыны өсіп жетіліп, Хиросима мен Нагасаки апатын естен шығара бастады. Алайда жаһандық ядролық архитектураға жүргізілген талдау жағдайы бұл дұрыс әрі қауіпсіз жол екенін көрсетіп отыр. Айта кетейік, Қазақстанның бастамасы бойынша 2010 жылы 29 тамызда Біріккен Ұлттар ұйымы ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күн деп жариялағанын еске салады. Содан бері осы күн бүкіл әлемде жыл сайын аталып өтеді. Будучи президентом Казахстана, я сознательно посвятил немалую часть своей внешнеполитической деятельности. Президент болған шағымда мен сыртқы саясаттағы жұмысымның біршама бөлігін ядролық қарудың еркін идеясымен жетістігіне арнадым. Олай етуімнің себептері де бар еді. Біріншіден, Қазақстан ядролық қару сынағының бүкіл қайғы қасіретін сезіне білген мемлекет. Семейдегі полигоннан менің 1,5 миллионға жуық отандасым зардап шекті. Менің жарлығым бойынша әлемдегі ең ірі полигондардың бірі 1991 жылғы 29 тамызда жабылды. Бұл шешім ядролық сынақтарға заңды түрде тыйым салатын адамзат тарихындағы ең алғашқы шешім болатын. Кейін басқа мемлекеттер де өз полигондарын жапты. Осылайша менің елімнің үлгісін басқа елдерде қолдап, бұл бастама жаһандық сипатқа ие болды. Сонымен қатар бұл шешім 1996 жылы бәріне ядролық сынақтарға жаппай тыйым салған келісімге негіз болды. Бірінші жел 90 ел үшін аса мәртебелі мейрам. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Қарсаңында Талдықорғанда салтанатты жиын өтті. Жетісулық бір топ азамат мерекелік медальмен марапатталды. Сан жылдық еңбегімен еленгендерге облыс әкімі Қазақстан Конституциясының және Ассамблеяның 25 жылдық төсбелгілерін табыстады. Қазақ-қазақ болғалы елге үшін бастаған тарихи тұлғалар көп. Қайғайсы болмасын небір аумалы төкпелі заманда ұлт бірлігін сақтай білді. Бәрінің асыл арманы азаттық еді. Сол тәуелсіздіктің басында тұру бақыты Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасыға бұйырыпты. Егемендік алғаннан кейін елге үшін Нұрсұлтан Назарбаев сүйреді. Елбасының еңбегі ерен, елдің бүтіндігі, халықтың тыныштығы үшін басын бәйгеге тіккен мақсаткер тұлға кездескен сайын үнемі сөзін ауылдағы жұрттың жағдайын, шаруаның жайын білуден бастайды. Нұрсұлтан Әбішұлы мақсаткер тұлға, жаңашыл ойы, батыл бастамалары, жасампаз ісі, жас тәуелсіз мемлекеттің әлеуметтік экономикалық іргетасын нығайтуға, халықтың тұрмыс жағдайын жақсартуға бағытталды. Экономикалық, саяси, әкімшілік реформалар қарқынды және тиімді жүргізіліп, қоғамның жаңа сатыға аяқ басуына үлкен негіз болды. Тұңғыш президент мемлекетті басқару міндетін тапсырғанымен ел мүддесі жолындағы жауапкершілік жүгін әлі де қайыспай көтеріп келеді. Нұрсұлтан Назарбаев ел тізгінін қиын қыстау кезеңде қолына алды. Тұралаған экономика, тоқтаған кәсіпорын жаппай жұмыссыздық еді. Ұлт көшбасшысының сарабдал саясатының арқасында Қазақстан бұл кезеңдерден сүрінбей өтті. Тіпті аз уақыттың ішінде өзін әлемге мойындатты.
И вот то, что он принял такое решение, что центр Алматинской области... Өз басым елбасының үш ерек қасиетіне тәнті болдым. Біріншісі, ол кез келген мәселеге кең ауқымда кеңістік көкжиегінен қарай алады. Екіншісі, кез келген тақырыптың тереңіне бойлап, мәселені жан-жақты зерттеп барып, шешім қабылдайтына. Ал үшіншісі, алысты көр алатын, келешекті болжай білетін көрегендік қасиеті. Мұндай айрықша қабілеттердің бір адамның бойында тоғысуы өте сирек құбылыс. Ол тек феномен тұлғаларға ғана тән деп ойлаймын. Елбасының осы асыл қасиеттерін жастарға үнемі айтып, үлгі етіп отырамын. Бүгінде елбасы көпке үлгі. Өз іргетасын қалаған егемен елге дос сүйсініп, дұшпан күйіне қарайды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында Қазақстан өзін терезесінен керегесі кең мемлекет қатарына қойды. Ата заңымыз жазылып, төл теңгеміз айналымға енді. Көгімізде ту желбіреп, төрімізге елтаңба ілінді. Осының бәрін біз айтып жүруіміз керек, біліп жүруіміз керек, болашақ жастарға осының бәрін жеткізіп жүруіміз керек. Благодаря этому всему вот мы нормально работаем. Бүгін міне сіздермен үлкен мерекенің алдында кездесіп отырмыз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің күні мереке құтты болсын. Алматы облысы бүгінде қарқынды даму жолында. Қазірдің өзінде өңірге тартылған инвестиция 700 миллиардтан асты. Ал ауыл шаруашылығында өнім жыл соңына дейін 1 триллион теңгеге жетеді. Аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына еселі еңбек еткендерді мемлекет ұмытқан емес. Тұңғыш президент күні қарсаңында олардың бір тобы марапатқа ие болды. Конституцияның және ассамблеяның 25 жылдық төсбелгілерін кеуделеріне жарқырай тақты. Қатарында облыстың әлеуметтік саласында қызмет етіп жүрген Бақыт Тоқтарқызы да бар. Әлеуметтік салада 20 жылдан астаммын, барлық жалпы жұмыс өтілім 40 жылдан артық. Енді әлеуметтік сала өте қиын сала. Соған қарамастан біз енді еңбек етіп жатырмыз, халық үшін жағдай жасауға тырысып, қол үшін беріп, соған ризамын. Жаңа өзімнің сол жұмысымды бағалап, осындай марапатқа ие болғаныма барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Салтанатты жиын соңы мерекелік әнмен жалғасты. Кавжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Келіскен іс келте болмас. Бүгін облыс әкімі америкалық Тускарора International компаниясының өкілдерімен кездесті. Шетелдік инвесторлар аграрлы аймақта майбұршақ өндірумен қоса оны адам тұтынатын азық-түлік ретінде дайындауға ниетті. Бұл жұмыстарды іске асыру үшін олар ең алдымен аймақтың әлеуметімен танысып алмақ. Майбұршақ өңдейтін қандай технологиялар бар, ғылыми орталықтар мен кәсіпкерлер арасында байланыстар қандай, барлығына зерттеу жүргізеді. Жоба алдағы 5 жылға жоспарланып отыр. Кездесуде компания өкілдері саланың бет алысын Амандық Баталовтан сұрап білді, бірлескен бастамаға қолдау сұрады. Өз кезегінде аймақ басшысы аталған жобаға ризашылық танытып, қолдау көрсететінін айтты. Егер дақылды терең өңдейтін жаңа технологиялар болса, қарастыруға дайынбыз дейді. Айта кетсек, Алматы облысы бүгінгі таңда майлы дақылдар өсіруде жетекші орында. Республика бойынша майбұршақтың 95% өндіріледі. Басым бөлігі экспортқа жөнелтіледі, ал биыл 101.5 мың гектар алқапқа соя себілді. Мұндағы мақсат біздің жобаның алдағы 5 жылда беретін нәтижесі қандай болмақ? Өндірілген өнімге деген сұраныс тұтынушылар тарапынан қай деңгейде болады? Міне осы сұрақтарды біліп жауап алу. Облысқа келмес бұрын көп зерттедік. Көзім жеткені Алматы облысында ауыл шаруашылығы жақсы жолға қойылған екен. Біз енді осыны оң бағытта қолданып, бірлесе жұмыс атқарсақ деп отырмыз. Алматы облыстық жастар саясаты басқармасына жаңа басшы келді. Облыс әкімінің өкімімен Елдар Сапаров тағайындалды. Елдар Қайсарұлын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли жастар ұжымымен таныстырды. Абыройлы қызмет тіледі. Елдар Қайсарұлы 1991 жылы туған, білімі жоғары. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті экономика мамандығын тәмамдап, кейін магистратура және PhD докторантурасын бітірген. Еңбек жолын аталмыш университетте бастап, әр жылдары кафедра
оқытушысы, жастар саясаты жөніндегі бөлім башысы, проректордың тәрбиесі жөніндегі орынбасар болды. Сонымен қатар Талдықорған қалалық жастар ресурстық орталығының жетекшісі, облыстық азаматтық альянс директоры қызметтерін атқарды. Кейінгі уақытта облыстық ішкі саясат басқармасы бөлімінің бас маманы болды. Сондай ол Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы, облыс әкімінің көшбасшы сыйлығын екі мәрте иеленген. Қандастарға арналған ақпараттық орталық құру жобасының авторы. Айта кетейік, мұндай кеңес орталығы Талдықорған қаласы мен өңірдің 3 ауданында ашылған. Әріптестерімізбен бірге өзіңіздің және облыс басшысының алдымызға қойып отырған тапсырмаларын бұлжытпай орындап, сол бізге белгілеп отқан жоспарларды, бізге белгілеген мәжені біз мүмкіндігінше барлық әріптестерімізбен бірге жүзеге асырамыз деп сендіргім келеді. Облысымызда жыл сайын қатерлісікке шалдыққандар саны көбеймесе азаймай тұр. Мәселен, биылдың өзінде 2000-ға жуық науқас обыр диагнозымен тіркелген. Оның басым бөлігі дерттің алғашқы сатысында анықталған. Жасталғамайтын қатерлісік асқынып кетпеу үшін ерте анықтау тиіс. Яғни кез келген адам жылына бір рет тексерілуден өтуі керек дейді мамандар. Осы орайда облыста көпсалалы клиникалық орталығының мамандары қайырымдылық акциясын өткізді. Бүгінде жүрек ауруы республикамызда көш бастап тұр, ал қатерлі ісік тек біздің елде ғана емес, әлем бойынша ең қауіпті дерттің бірі. Өйткені елімізде бұл дертке шалдығатын адам саны тым көп. Өлім жетімде көрсеткіште аз емес. Мамалық мамандардың сөзінше кеуде обыры әйелдер арасына кең тараған. Мәселен, Қазақстанның өзінде былтыр 5000-дай адам осы қауіпті дертке шалдықса, 1400 әйел көз жұмған. Алғашқы сатысында кеуде обыры байқалмайды, сондықтан оны өткізіп алу қаупі де жоғары. Мамандар қатерлі ісікпен күресу әр адамның қолында екенін айтады. Аты жаман дерттің алдын алу мақсатында онкология мамандары сенбі күні демалсыз мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсетті. Халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істеймін. Бізде жұмыс кезінде әрине келе алмаймыз. Әдейілеп сенбі күніне осылай қойып, қайырымдылық шарасын ұйымдастырып жатыр барлығы. Бәрін жаңағы тегін өткізіп жатыр. Халқымыз шексіз осындай шараларға жиі өткізіп тұрса, халыққа біздерге жаңағы мүгедектік адамдарға тиімді болар еді деп ойлаймын. Игі шара 21 қараша күні басталған. Онкология мамандары алдағы тағы 2 апта ерекше күтімді қажет ететін жандарға қызмет көрсетеді. Яғни әрсенбі аясында мамалықтар мен онкологтар қабылдау жүргізеді. Жалпы мүмкіндігі шектеулі азаматтар бойында қатерлі ісіктің бар жоғы тексеріледі. Және де маммография аппаратына түсуге мүмкіндік бар. Өткізіп отырған осындай акциялардың арқасында, ашық есік күндерінің арқасында, профилактикалық қараулардың арқасында бүгінгі таңда бізде онкология ерте сатысында анықтауы жоғарылап келе жатыр. Сол себептен емнің де нәтижесі, науқастардың өмір сүру көрсеткіші де, және бүкіл әлем ұмтылып келе жатқан 5 жылдық өмір сүру көрсеткіші қазіргі таңда 56%-ға бізге өсіп отыр. Жыл сайын біздің мақсатымыз осы 5 жылдық көрсеткішті одан ары дамытып өсіре беру. Онкологтар обыр ауруының қауіптілігі бастапқы сатыларында ауырсыну белгілері білінбейді дейді. Сондықтан жыл сайын тексерістен өтіп, аурудың алдын алуға әрекет жасаған жөн екенін айтады. Жалпы елімізде бұл дерттің емі тегін. Қатерлі ісік адам бойында қай сатысында анықталса да, мамандар ақысыз қызмет көрсетеді. Елдана Серікбайқызы, Бекзат Қажымұқан, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Open Участок Іле ауданында 7 қыркүйек пен 1 желтоқсан аралығында осындай іс-шара өтіп жатыр. Мұнда құқық қорғаушылар аудан аумағында барлық отбасын аралап шығады. Тұрғындардың қандай да сұрақтарына жауап береді, әрі есепте тұрған азаматтар мен ішімдікке салынғандарға қадағалауды күшейтеді. Қылмыстың алдын алу үшін жасалып жатқан іс туралы тілшіміз баяндайды. Мама, как вам относится? Хорошо. Слушать все у вас. Бұл өтеген батыр кенті іргесіндегі саяжай тұрғыны Мария Масеева. Жолдасы екеуі аш суға жақын, бүгінде аздап ерін жібітіп алыпты. Міне сондықтан есепке тұрған 10 жаста қызы, 5 жаста ұлы бар. Ал оларға жауапты учаскелік полиция инспекторлары үнемі келіп тексеріп, балалардың жағдайын біліп отырады. Әрі олардың қандай да бір заң бұзушылыққа бармауларын қатаң ескертеді. На данный момент вот сейчас вы видели. Қазір бұл отбасының қандай жағдайда өмір сүріп жатқанын көріп тұрсыздар. Өкінішке орай үлкендер ішімдікке жақын. Сондықтан біз балалардың қауіпсіздігі үшін жиі-жиі келіп қарап отырамыз. Қазір жағдай қалыпты, балалар
алаңсыз оқуын жалғастырып жатыр. Кезекті опен учаске немесе учаскелік алдын алу қызметіне аудан бойынша 96 құқық қорғаушы жұмылдырылды. Өңірде 10 ауылдық округ 153 саяжай бар. 209200 тұрғын тұрады. Қазірге оның 94,5%-ын полицейлер аралап тексеріп шықты. Ал есепте тұрғандардың көбі күндіз үйлерінде бола бермейді. Тіпті кейбір шартты түрде бостандықта жүрген азаматтар шектелген аумақтан шығып қылмысқа қатысуы мүмкін. Сондықтан құқық қорғаушыларда күндіз-түні тыным жоқ. Учаскелік полиция инспекторлары осылай күн сайын есепте тұрған азаматтар мен азаматшаларды үйлеріне келіп тексереді, тілдеседі. Ал олар көбінесе күндіз үйлерінде болмайды. Десе де, кешкі сағат 10-нан кейін олар үйлерінен шықпауы тиіс. Сондықтан құқық қорғаушылар қыстың қақаған аязына қарамай, кешкі сағат 10-нан кейін қайтып келіп тексеретін болады. Айтар болсақ, Байзерек ауылдық округінде қылмыспен есепте тұрғандар саны 15, ал ішімдікке салынып есепке алынғандар саны неше жүзге жетеді. Әрі учаскелік полиция бөлімшесіне күн сайын әр түрлі тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты арыздар толассыз түсіп отырады. Күнделікті ол бір-екі арыз, күнделікті кеп түсет ол арыз. Жолдастар қол көтереді, сол себепті әзіандылар арыз жазады, сол себеп жұмыс жасаймыз. Арызын сотқа жібереміз. Бір айға, алты айға дейін қорғауымыз қамасына қоямыз. Кейбір жолдастарымен профилактикалық жұмыстар жасаймыз. Биыл опен учаске іс-шарасы басталғалы аудан аумағында 6275 заң бұзушылық анықталып, тиісті хаттама толтырылған, салмақтылары сотқа жіберілген. Бүгінде өңірде ұрлық-қарлыққа қарсы да жүйелі жұмыстар жасалып, учаскелік полицейлер түн бойы елді мекендерді аралап жүр. Ал есепте тұрғандар ең басты назарда. 1450 адам болып тұрады. Жалпы есепте тұрғандар. Оның ішінде ОДО-дың әкімшілік шартты түрмеден шыққандар 111. Оны формальный патпада 50-55 адам бар. Және де маскүнемдікке салынған 300-350 адам бар. Нашақорлар 120-124 адам бар. Соның бәрін есепке алып қойып жатырмыз. Бір айта кетерлігі, биыл Іле ауданында мас күйінде көлік тізгініне отырған 120 жүргізуші анықталып, қатаң жауапқа тартылған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жәнікешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда газ баллон жарылысынан зардап шеккен 14 жастағы бала қайтыс болды. Оның денесін 98%-ын күйік шалған еді. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері мәлімдеп отыр. Ақпарларынша жасөспірім 29-нан 30-ына қараған түні жан тапсырған. Естеріңізге сала кетейік, 26 қарашада шаһарға қарасты Еркін ауылында газ баллон жарылысы болған еді. Салдарынан 8 адам зардап шеккен. Оның 6-ы жан сақтау бөлімінде жатыр. Мамандардың айтуынша, оларға Алматыдан санавиация мен жетекші травматолог, конвульсиолог дәрігер жеткізілді. Олар тиісті ем-домдарын алып жатыр. Елде мұз қатып, балық аулау маусымы басталғалы 12 адам көз жұмған, оның ішінде бала да бар. Оқиғаның дені Ақмола, Қостанай, Маңғыстау облысында тіркеліп отыр. Олар осы орайда Алматы облысының құтқарушылары жергілікті тұрғындарды сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырды. Мұз бетіне шығып, балық аулауға әлі ерте екенін айтады. Өңірдегі құтқарушылар Қапшағай су қоймасынан осы қыста 3 бірдей азаматты құтқарған. Олар қата қоймаған мұз айдынына білместікпен шығып кеткен. Жалпы өңірде қыс мезгілінде балық аулаймыз деп былтыр 5, биыл 4 адам қаза тапқан. Бұл қайғылы жағдайлар қауіпсіздік ережелерін сақтамаудан орын алған. Қазіргі таңда облыстың аумағында әлі су мен көлдерде мұз құрсауы тұрған жоқ әлі. Әлі мұздың қалыңдығы деп айтсақ та, қалыңдығы да жоқ. Енді-енді ғана құрылып келеді. Сондықтан азаматтарға айтатынымыз, қазіргі кезде мұздың үстіне шығуға, судың жағалауына барып, балық аулап, жұмыс істеудің барлығы қазір өз өмірлеріне қауіп төндіреді. Сондықтан қауіптік шараларын сақтап, мұз қаттаған жерлерге шықпауларыңызды шақырамыз.
Облыста заңсыз аң аулау азайып келеді. 2019 жылы 499 адам жауапкершілікке тартылса, биыл ол көрсеткіш 59-ға кеміген. 21 қылмыстық іс қозғалған, осы орайда облыстық полиция департаменті қызметкерлері Қаратал ауданында рейд жасады. Олар Қаратал, Кәлпе, аң аулау шаруашылығында тексеріс жұмыстарын жүргізді, сондай-ақ алдын алу шараларын өткізді. Жалпы ауданда соңғы 11 айда 67 заңбұзушылық орын алған, 383-ші бапқа сәйкес, яғни балық аулау бойынша 43 рет әкімшілік хаттама толтырылған. Тәртіп бұзушылар заң шеңберінде жазаланып, айыппұл арқалаған. Рейдтік шара жүргізу барысында жаңағы охота угодияда профилактикалық шаралар жүргіздік. Бір-екі аң аулап жүрген аңшылар кездесті. Кездесу барысында әрқайсының төлқұжаттары бәрі дұрыс болып тексерді. Аңға шығатын аңшыларға сұрайтыным, мылтық ату барысында қауіпсіздік ережесін сақтай отырып, және де төлқұжаттарын дұрыстап шығуларыңызды сұраймыз. Район постоянно контролируется. Біздің аудан әр уақытта бақылауда, үнемі рейд жасап тұрамыз. Осы 11 ай ішінде 24 рет әкімшілік хаттама толтырылды. Өрескел заңбұзушылықтар орын алған жоқ. Бұл көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Германияда локдаун ұзартылды, ал Бразилияда жол көлік оқиғасынан 41 адам қайтыс болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Биыл Германияда рождестволық жәрменкелердің барлығы өтпейді. Әдетте 31 желтоқсанда Бранденбург қаласының алдында ондаған мың адам жиналып, мерекені қарсы алатын. Алайда бұл жолы мұндай шараларды өткізуге рұқсат жоқ, бірақ дәстүр бойынша қақпалдында бас шырша орнатылады. Ал билік мереке күндері сақтық шараларын ескеру керектігін айтып отыр. Бразилияда жолаушылар автобусы мен жүк көлігі соқтығысып 41 адам қайтыс болды. Тағы 10-нан астам кісі ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Қайғылы оқиға Сан-Паулу штатындағы Тагауи мен Такаури-Туба қалалары арасындағы жолда болған. Әзірге апат себептері белгісіз. Қазір іске қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Пәкістан билігі барлық оқу орнын карантинге жапты. Сауда орталықтар мен базарларындағы шектеу шаралары күшейтілді. Сондай-ақ жаппай шерулер мен жиындар өткізуге де тыйым салынды. Жергілікті билік білім беру мекемелерін алдағы жылдың 10 қаңтарына дейін ашылмайды деп отыр. Айта кетейік, соңғы мәліметтер бойынша Пәкістанда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 382 мың адамнан асты. Топтабаны ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Медет Жұмабай, Жетісу телеарнасы. Келер жылы Жетісудің атақты Солтаны Тезек Төреге 200 жыл. Осы орайда облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы кітапханада жазба ақындар бас қосты. Олар қызыл репрессия құрбаны Құдиярхан Тезеков пен Тезек Төре жайлы жыр толғады. Қостылғаны өлеңмен суреттеген қаламгерлерге алғыс хаттар мен қаржылай сыйлықтар табысталды. Тезек Төре 1820-1879 жылдар аралығында өмір сүрген. Ол бұрынғы Жетісу облысы Қапалы өзі Алтынемел өңірінде дүниеге келген хан Абылайдың шөбересі. Онымен өз заманында Ресей және Қытай елдері секілді алпауыт империялар санасып отырған. Көрші қырғыз елінің де ішкі сыртқы оқиғаларына белсенді араласқан тұлға. Тезек суырып салма ақын, күйші ретінде де қазақ әдебиетінде айтарлықтай ізін қалдырған. Ол күрделі кезеңде өмір сүрді Тезек Төре. Мына шетінен қоқандармен қақтығыс болды, мына шетінен орыс отарлаушылары мына жерімізге дендеп еніп келе жатты. Сол екі оттың ортасында деуге болады, Тезек Төреге атасы Абылай хан секілді тірлік кешуге тура келді. Ол кісінің Сүйімбай, Бақтыбай секілді өнер адамдарына үлкен қамқорлық көрсетіп, жаңағы меценаттық жасағаны көпке белгілі. Күзеді қара суық, ел қашуға қамданған белім буып, қызылдың отряды сап еткендей алқын жылқын үйіме келді кіріп, елді атқызбай оларды тоқтатқыздым, 80 жасты сұмдарға боқтатқыздым, барлығын өз мойныма түгел алып, артта қалған туысты жоқтатқыздым. Шара аясында жеңімпаз ақындар көп алдында өлең оқыды, қос тұлғаға арнау арнады. Жалпы облыстық мүшайраға 25 үміткер өлеңдерін ұсынған. Ақтық сынға тек олардың 14-і ғана өтіпті. Үшінші орын Кербұлақ ауданының қатысушысы Азамат Ақылбековке. Ал екінші орын Қапшағай қаласынан келген Берік Байыловқа бұйырды. Бірінші орынды Талғар ауданынан Нұрлан Әбдібеков еншіледі. Мен оның бүкіл өміріне жалпы шолу жасадым. Тезек Төренің орыс билігіне қарсы істеген шаралары туралы айтылады. Тезек Төренің өзінің болмысы, образы, жан жақтылығы, оның ақылдылығы, оның халқына қараған жалпы Тезек Төреге үлкен өзім білетін
әңгімелерде шол жасап шықтым. Біз тезектөрені сол тарихта шынайы бағасын беріп көтеруіміз керек. Ол кәсіби тарихшылардың айналысатын шаруасы. Жыр додасында 11 ақынға ынталандыру сыйлықтары табысталды. Келер жылы мүшайра жүлдегерлерінің толғау жырлары бір кітапқа топтастырылып шығарылмақ. Мұндағы басты мақсат Құдияр хан Тезеков пен тезектөренің өнегелі өмір жолын кеңінен насихаттау. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Шымкентте бокстан ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты өтті. Оған еліміздің үздік деген 200-ден аса бұлғар қолғап шеберлері қатысты. Аптаға созылған айқаста Алматы облысы құрамасы бір алтын, бір күміс және бір қола медаль иеленді. 63 келі салмақтағы Ертуған Зинуллинов қарсыластарының барлығын ұтып ел чемпион атанды. Елбек келіде жұдықтасқан Дәмір Әбдіқадыр қола жүлдені місе тұтса, әйелдер арасында да жерлестеріміз жүлдесіз қалған жоқ. 54 келіде күш қарымын сынаған балауса Мұздыман екінші орыннан көрінді. Бұл нәтиже өткен жылмен салыстырғанда жоғары дейді мамандар. Ертуған Зинуллинов. Облыстың баскетбол шығыздары қазір нағыз бабында. Жерлестеріміз жуырда екі республикалық жарысқа қатысып, екеуінде де топ жарды. Мәселен, Түркістанда өткен ел біріншілігінің үшінші турында қарсыластарын түгел жеңіп, дара көш бастады. Артынша Ақмола облысында ұйымдастырылған елішілік додада үздік шықты. Осылайша жетісулықтар Қазақстан баскетбол федерациясы кубогын иеленіп қайтты. Бұрымдыларымыз стрит баскетінде де бірінші орын алып, жанкүйерлерін қуантып отыр. Олардың ендігі мақсаты желтоқсанның екісі күні Талдықорғанда болатын ел чемпионатының финалында тамаша ойын деңгейін көрсетіп, алтын медальдан алқа тағу. Наша команда баскетболистов. Қазір елімізде баскетбол ойыны қарқынды дамып жатыр. Республикалық жарыстарға барлық команда жақсы дайындалып келеді. Осал қарсылас жоқ. Біз әрбір ойынды финалдық кездесуде өткіземіз. Бәсекелестерімізді бағалаймыз, әр қайсыны әртүрлі ойын жүйесін құрамыз. Осының арқасында қыздарымыз жеңіске жетті. Құрамадағы спортшылардың 90% жергілікті баскетболшылар. Қадірмен дүгірермен бүгінгі айтар ақпараттар легі болса, келер күні амандықта ұшайық.